Армағайын жетсуарнасының жетісу тікелей эфирінде жаңалықтар студияда жадыра қызы алматы облысынан 8 адам қазақстан республикасы парламент сенатына депутаттықтан үміткер арнайы комиссия алғашқы үшеуін тірке бүлгерді өзгелері тиісті құжаттарын жинастырып жатыр кандидаттардың дені өздерін өзі ұсынғандар оларды таңдау құқығы аймақтағы аудандық қалалық облыстық мәслихат депутаттарына тиесілі депутаттық корпуста үш ден аса адам бар үміткерлерді тіркеу 23-ші шілде аяқталады артынша оларға үгіт насихат жұмыстарына 18 күн мерзім беріледі тамыз тыныштық күні бейл сайлау науқаны ерекше күрделі короіндет жағдайында өткелі жатыр осыған байланысты қауіпсіздік басты назарда всех кандидатов мы проверили на барлық кандидаттарды біз сайлау заң аясында тексеріп шықтық түгелі талап шарттарға сәйкес болып шықты сайлау алда үгіт насихат күндерінде және сайлаудың өзі өтетін күні санитарлық эпидемиологиялық талаптардың бәрі қатаң сақталатын болады қазақстандағы дағдарысқа қарсы шараларға шамамен 6 триллион теңге бақытталды оның үш жарым триллион теңгесі республикалық бюджеттен қалғаны бюджеттен тыс қаражат есебінен бұл туралы қаржы вице министрі берік шолпанқұлов орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз жиында мәлімдеді вице министрдің айтуынша жұмыспен қамтудың жол картасын қаржыландыруға бір триллион теңге қарастырылған енді өңірлер инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асырып екі мың жұмыс құра алады сондай ақ қарапайым заттар экономикасы бағдарламасын жүзеге асыруға бюджеттен тыс қаражаттан қолдау көрсетіледі яғни нақтырақ шаруашылық жүргізуші субъектлердің айналым қаражаттарына 8 пайыз жеңілдікпен несие беру және инвестициялық жобаларға жылдық 6 пайыздық жеңілдетілген несиелерді кеңейтуге 1 триллион теңге қарастырылған предусмотрена 240 сорок мемлекеттік бағдарламаны дамытуға 240 жүз миллиард теңге бөлінді оның елу миллиарды агроөнеркәсіпті субсидиялауға жұмыспен қамтудың еңбек бағдарламасын іске асыруға бағытталған бизнестің жол картасы бойынша сегіз бүтін оннан төрт миллиард теңге әлеуметтік саланы дамытуға оның ішінде ауыл ел бесігі мен елді мекендердегі инженерлік құрылымдарға елу бес миллиард теңге қарастырылған эпидемиологиялық жағдайға қарсы шараға жүз жиырма миллиард теңге соның ішінде медициналық қызметкерлердің және тағы басқа мамандарға қосымша ақша төлеуге және жұқпалы аурулар ауруханасын салуға қаражат бөлініп отыр елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 1726 адам тіркелді бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды әсіресе нұрсұлтан алматы шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары жалпы бүгінгі күнге коронавирус шалдыққан адам саны елу бес мыңға жуық оның 32 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса екі көз жұмған алпыстың асқарына енді шығып ет. бүгін жет белгілі де беделді азамат алматы облыс әкімінің орынбасары серікжан Исламылы бескемпіров өмірден өтті ол 1959 мың қаласында туған алматы энергетикалық институтының түлегі еңбек жолын үштөбе ет комбинатынан бастаған нарық заманда темірлан айдын өндірісті кооперативтерін басқарған 2000 жылдан мемлекеттік қызметте қаратал панфилов аудандарын текелі қаласын басқарды соңғысында жеті жыл тер төкті қан кен қаласының аяқтан тұруына жаңа альтернативті жобалар жүзеге асырылуына негіз қалады жаңа жұмыс орындарын ашты моноқалаларды дамыту бағдарламасына жемісті жетекшілік еткені үшін құрмет орденімен марапатталды 2012 жылы алматы облыстық мәслихатының хатшысы лауазымына тағайындалды артынша іскерлігі еленіп облыс әкімінің орынбасары қызметіне ауыстырылды аймақтағы еңірі сала агроөнеркәсіп кешенін дамытуына сеніп тапсырылды ол елбасының тапсырм сәйкес облыс әкімімен бірге қант қызылшасын қайта жаңғырту отандық ақ қант өндірісін дамыту ісіне үлкен үлес қосты ерен еңбегі үшін мемлекет басшысының алғысын алды ол аяулы перзент асыл жар ардақты әке еді жары айбаршын екеуі екі өсіріп төрт немере сүйді тосын қаза барша жетісулықтарды күйзелтіп кетті серікжан исламұлының жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталмақ алдынан жарылғасын. бүгін қазақстан республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері қайрат баймұхамбетов пневмониядан көз жұмды қайрат қажыманұлы 1964 жылы шығыс қазақстан облысында туған қарағанды мемлекеттік медицина институтының түлегі еңбек жолын 1991 бастаған. жылы бастаған іс тәжірибе жинақтай келе 2001 жылы глубокое аудандық санитариялық эпидемиологиялық стансасының бас дәрігері болды жылдар аралығында қазақстан қазақстан республикасының денсаулық сақтау министрлігі мемлекеттік санитариялық эпидемиологиялық қадағалау комитетінің ақмола облысы бойынша департаментінің ақмола облысы тұтынушылар құқықтарын қорғау департаментінің басшысы лауазымдарында болды кейін алматы қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы болып тағайындалды 2019 жылдың мамырынан бастап алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері қызметіне ауысты сырқаттанғанша короіндетпен күрестің алғашқы шебінде жүр артында үш баласы қалды өңір басшысы амандық баталов марқұмның отбасына туған туыстарына қайғыра көңіл айтты өзінің фбдағы парақшасында ол гиппократ антына берік болып індетпен күрес кезінде көз жұмды деп жазды өздеріңіз білесіз карантинде иммунитет біраз түсіп кетті Жәнегі ауамыз бар шипалы суымыз бар күн көзі бәрі иммунитетті көтеретін болады біз келесі мына қысқа күзге дайын болуымыз керек шартарапқа шолу жасасақ бүгінде әлемде 12 миллион 400 мыңға тарта адам коронавирус жұқтырды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек індеттен 560 мұн адам көз жұмған Дәргерлер 7 миллионнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты жаһандағы соңғы жаңалықтар келесі топтамада қырғызстанда тәж вирусына қатысты жағдай ушығып тұр көрші елдің денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері науқастар санының күн санап бартып жатқанын айтып дабыл қағуда елде коронавирустан көріп, пневмониядан қайтқандар көп мәселен соңғы тәуліктен індет жұқтырудың ден аса дерегі тіркелді ең көп науқас бішкекте мұнда ауруханаларда орын тапшы перуде аязға байланысты төтенше жағдай жарияланды қазір елдің оңтүстік шығысында аяз мұндай суық бұл өңірде бұрын соңды болмаған сықырлаған аяз сидикака көлінің жағасындағы пун аймағында қамтыды тәуліктік орташа температура нөлден төмен кежелерде жерлерде минус 12 градус көрсетіп отыр өзендерде мұзғатқан қатқан жергілікті тұрғындар суыққа төзе емес оның үстіне перудің кедей халқы антисанитария жағдайында өмір сүріп жатыр ауа райына байланысты билік 72 төтенше жағдай жариялады париждегі роден мұражайы мүсіндердің қолдан жасалған көшірмелерін сатып жатыр өйткені пандемия кесірінен мәдени инсанның шығыны артқан негізі бұл мұражай 1919 жылы ашылған Бұл тұрмында бес жүз адам келген екен олардың көбі шетелдік туристер алайда жаһандық індетке айланысты шекаралар жабылғандықтан бил келушілердің саны 200 мыңнан аса қоймас деген болжам бар француз мүсіншісі роден көз жұмғаннан кейін мәрмәрден жасалған жұмыстарының көшірмелерін қолдан қайталап оларды сатуға рұқсат берген енді мұражай соның арқасында шығындарының бір бөлігін жабуға ниетті топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған амина құдайберген елдана сәрсенбаева жит суарынасы үйінде заңсыз дәрі саудалаған азаматша ұсталды дерек кербұлақ ауданына қарасты алтын емел ауылында тіркелген тергеу барысында полицейлер 63 жастағы әйелдің ауылға дәрі дәрмек әкеп, үйден үстіне ақша қосып сатып жүргенін анықтаған оның бұл кәсіппен айналысуға ешқандай рұқсат қағазы болмаған яғни медициналық қызмет көрсетуге еш құқығы жоқ екені белгілі болды қазір сатар әйелге қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізілуде сөрелерде медикаменттер мен дәрі дәрмектердің дерлік барлық түрлері өз бағасынан жоғары мөлшерде сатылған сондай ақ белгілі болғандай аталмыш орын заңға қайшы жұмыс істеген тексеру барысында алпысқа жуық дәрі дәрмектің түрі тәркіленді қазіргі уақытта тергеу жалғасуда аталған дерек бойынша тиісті шаралар қабылданып кінәлі тұлғалар қолданыстағы заңнамаға сәйкес жауапкершілікке тартылатын болады банк картасына ақша ұрлау дерегі әшкереленді оқиға көксу ауданында тіркелген 64 жастағы тұрғын полицияға банк карточкасының ұрланғанына және картадағы 130 отыз теңге ақшаның қолды болғанына арызданған көшедегі адамдар карточка банкомат тексеру барысында ол тәртіп сақшыларына жақын күндері өзен бойында екі күн демалғанын хабарлады жоғалған карточкасын тіпті оған қоса оның құпия коды жазылған конвертті өз қолымен бейтаныс жас жігіттің сөмкесіне уақытша сала тұрғанын да жеткізді алайда сенген адамы алаяқтық жасайды деп ойламапты карточкада ірі ақша барын сезген жігіт болса бірден ізін суытқан жедел іздестіру кезінде қылмысқа қатысы бар деген күдікпен алматы қала жиырма 22 жастағы тұрғыны ұсталды тартпа сайғақтар арқасында ол картадағы барлық соманы шешкенін және өз қажеттіліктеріне жұмсаған мойындады бұл дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде құрметті көрермендер осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі әзірге осындай мен өздеріңізбен 20.30-да қайта қауышамын